Сәлем, достар! Мейрам күндерін күтіп жүрген сезім барлықтарыңызға таныс па? Бала кезімізде туған күндерінен, жаңа жыл мейрамдарынан күн санап, жарқын ертегі жаңа бақыт күтіп жүргенбіз. Мейрам басталмаса да, бірақ жүрегімізде қуанышымыз толы. Барлық мейрамдардың ішіндегі ең құрметті орын алатын, әрқашан есте жүретін, алдынла дайындалып тұратын ерекше мереке бар. Бұл мереке үшін біздің ата-бабаларымыз ел намысы үшін, ер намысы үшін жанып қиып, өмірінің бағасымен, санаулы қиындықтармен алып берді. Осының барлығын біздің ата-бабаларымыз біз бақытты, тату-тәтті өмір сүру үшін істеді. Осы ұлы жеңісті біздің ұлы халқымыз қолға жеткізді. Келе жатқан 9 мамыр мерекеңізбен алдын ала мейрамдай бастайық, достар. Вам тоже знакомо такое светлое ощущение ожидания праздника? Помните, как в детстве считали время до очередного дня рождения или Новый год? Заранее закупаем подарки, наряжаем елки, и праздник еще не наступил, но радость поселяется где-то здесь и греет душу. А ведь у нас с вами есть такой праздник, о котором можно помнить всегда, и готовиться к нему можно тоже заранее. Его нам подарили наши бабушки и дедушки, наши предки. Они взяли его ценой невероятных испытаний и лишений, ценой жизней. Все для того, чтобы наши жизни смогли начаться. Они добились этой великой победы великих народов. Впусти радость праздника в сердце заранее. С наступающим 9 мая!